Қайырлы кеш, қадірменді телекөрермен, Маңғыстау арнасының тікелей эфирінде ауыл және әкім хабары. Біз бүгін Түпқараған ауданына қарасты Баутин ауылының бүгін мен ертең жайында әңгіме қозғайтын боламыз. Алдымен ауыл жайында қысқаша мағлұматпен таныс болыңыздар. Баутин ауылы Маңғыстау облысының Түпқараған ауданында Каспий теңізі айлағында орналасқан. 1849 жылы Николаевск станциясы ретінде құрылған. 1922 жылы Маңғыстау уезінің екінші партия конференциясының өкімімен Николаевская станциясы Совдептің бірінші төрағасы Алексей Егорович Баутиннің құрметіне Баутин кенті болып атауы өзгертілді. Баутин ауылы тарихи мұраларымен танымал. Төменгі және жоғарғы маяктар 1863 жыл теңіз агенттігі Меркурий Солтүстік Кавказ компаниясы 1887 жыл Алексей Егорович Баутинге қойылған ескерткіш 1927 жыл Әліби Жангелдинге қойылған ескерткіш тақта 1978 жыл балық шаруашылығын алғашқы ұйымдастырушы Дубский Захар Кузьмичтің тұрған үйі 1913 жыл Баутин тұрғындары облыс орталығы Ақтау және Форт Шевченко қалаларымен автомобиль жолдары арқылы Атырау Астрахань қалаларымен теңіз жолы арқылы қатынасады құрамына Аташ елді мекені кіреді Жалпы аумағы 1104,144 гектар. Тұрғын үй саны 838. Халық саны 4328 адам. Еңбекке қабілетті адам саны 2169. Зейнетақы мен әлеуметтік жәрдемақы алушылар 436 адам. Шағын кәсіпкерлік нысандар 34. Шаруа қожалықтары 19. Әлеуметтік нысандар 1 мектеп гимназиясы, 1 мектеп лицейі, 2 балабақша, 1 дәрігерлік амбулатория, 1 ана мен бала бөлмесі, 2 кітапхана, 1 Түпқараған аудандық гуманитарлық техникалық колледжі, 1 полиция учаскесі. Қымбатты телекөрермен, сонымен бүгінгі студиямыздың қонағы Баутин ауылының әкімі Меңдіханов Дәулеткерей Оразалы. Студиямызға қош келдіңіз, Дәулеткерей Оразалы. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім жақсы. Енді әр аптаның сейсенбісі мен бейсенбі күндері тұрғындарда қабылдау жүргізеді екен. Жалпы тұрғындар қандай мәселенің шешімін күтіп отыр? Қандай мәселені алға тартады? Енді бұл арада әртүрлі мәселелер ғой. Өзінің жеке басының мәселелері, жұмыссыздық мәселесі, сосын тазалық мәселесімен де келеді көмектесуге, көмек сұрап. Сосын мына отын біздің ауылда толықтай шешілген газ отынымен. Сосын енді жеке басының мысалы жаңағы тұрғын үйінің ауласын кеңейту, сосын жер учаскелерін кеңейту, сондай мәселелер. Енді олары да бір күрделі мәселелердің бірі. Енді Баутин ауылында қазір толықтай сумен қамтылғанда сол Аташ ауылынан су жөнінде келетіндер бар. Әртүрлі мәселелер, бірақ біз енді шамамыз келгенше сол мәселелерді тезірек шешуге тырысып жатырсыздар. Түсінікті. Ауылда 378 зейнеткер, 156 ересек мүмкіндігі шектеулі жандар бар екен. Тұрмысы қалай өзіңіз? Қаншалықты ауылда жиі аралап танысасыз? Мен сол жерде 2006 жылдан бастап әкім болып жүрсем, оның тұрмысының бәрін кім қалай білесіз, жағдайы қалай, кейбір жұмыссыз деген адамдардың өзіміз қамтып тұрмысының жақсы екенін. Енді соның ішінде бір 16-дай семья, жанұя бар, қалғандары сол бір деңгейде. Бұны енді біз аралап, бәрін нақтылап, және барлығы осы ауылдың жағдайы, ауылдағы жанұялардың жағдайы бізде бақылауда. Енді деп айтуға болады, толықтай. Дегенмен де енді қандай ма бір жағдайларда денсаулығына байланысты, мысалы тұрғындарыңыздың өзіңізден көмек келіп, көмек күтіп келетін күндері болмаса, өзіңіз аралап көріп, жағдаймен танысқан кездерде қол ұшын беретіндей кездеріңіз болатын шығар? Кейбіреулері өте жағдайсыздар бар. Енді мысалы ел болғаннан кейін байы да, жарлысы да, орташасы да болады. Мысалы мен өзім осы биылдың өзінде
3 тұрғын үйге көмек жасады. Біреуінің жанұясында мүгедек бар. Мүгедек болғанда енді ақыл-есте кемде болуы мүмкін, бірақ сол үйді біз сол мүгедек адам үшін жаңағы жылы суын кран немен келетін қылып жаңағы үйінің ішіне кіргізіп төбесінің шатырын барлығын соны демеушілік көмек арқылы іске асырдық. Енді бір отбасының оның үйінде туберкулез ауыратын аурумен адам бар, сосын тұратын тағы да бір қыз баланың оның айлығы сол үйін жөндеуге жетпейді. Өте үйі мысалы апаттық жағдай деп айтуға болады. Оның да біз ойлап бітіріп қалдық. Біз жалпы сондай үй жанұялардың жағдайын бақылауда ұстап соған барынша көмектесуге тырысамыз. Бұның алдында да мысалы былтырлары біз бір екі үйді істеп бердік. Сондай жұмыстарды атқарамыз. Оның барлығы сол Баутин ауылының көлемдерін ұласқан компаниялар арқылы іске асырылып отыр. Шетелдік компаниялар бар. Шетелдік компания бар, аралас бар, отандық компаниялар бар. Соның бәрінде біз сол ауылдың тыныс тіршілігіне әр уақытта тартуға тырысып отырамыз. Және үнемі байланыстамыз. Барлық мерекелік шараларда мемлекеттің қаржысынсыз тек сол компаниялардың демеушілігімен өтеді. Енді мысалы жаңа жылымыз жағдайсыз отбасыларға жаңа жылда мысалы бір жағы жоқ отбасыларға, жағдайсыз отбасыларға бізде шырша тойы ұйымдастырылады. 98 бала қамтылады. Сол былтыр 98 бала қамтылды. Биылда да сол мектепке жол акциясы, сосын қайырымдылық акциясына барлығына түрлі шараларды өткізіп отырсыздар. Иә. Соның барлығы осы ауылдағы компаниялардың көмегімен өтеді. Мысалы наурыз тойы 9 май 1-ші жаңағы балаларды қорғау күні 1-ші маусым. Түсінікті. Қымбатты телекөрермен, студиямыздың телефоны 60-51-51 көкейде жүрген сауалдарыңыз болса, Баутин ауылының әкіміне қойып жауап алуларыңызға мүмкіндіктеріңіз бар. Жалғастырайық. Өткен жылы осы жұмыссыздық мәселесі 1-ші мәселе болып тұр, күн тәртібінде тұр деген едіңіз. Биылғы ахуал қалай? Енді жұмыссыздық одан көп азайған жоқ, бірақ мысалы жұмыс жоқ деп айта алмаймын, жұмыс бар. Бірақ біздің тұрғындарымыз жұмыс таңдайды. Мысалы жалақысы көп, жұмысқа барғысы келеді. Енді кезінде осы барлығын жұмыспен қамтып отырған компаниялар қазір мысалы жаңағы қашаған кен орнындағы екінші кезеңін күтіп соған дайындалып жатыр, бірақ жұмыс мәселесі бар. Біз әртүрлі мысалы сүйірдегі мемлекеттік мекемелер, мысалы әскери бөлімдер барлығындағы жұмысты ұсынып отырмыз. Оған барып атқандар да бар, бармай атырғандар да бар. Енді олардың талабы да дұрыс болу керек. Қазіргі енді күнелтіс жағдайы мысалы енді баға әртүрлі өсіп жатқан сияқты. Соған дегенмен қолда бар мүмкіндікті пайдалануға тиіс. Енді жұмыссыздық ретінде, жұмыссыздар ретінде тіркеліп тұрғаннан кейін енді соның нақты бізде 33 адам тіркеуде тұр. Ол енді жұмыссыздық тіркеуде тұрған адамға жұмыссыз болғасын жұмыспен қамту саласы бұл өзінің бір төлейтін төлемдерін төлеп отырған болу керек. Бірақ енді жасайым деп сол аз жұмысқа соған шыдайтындар аз жалақыға соған жасап жатыр. Түсінікті. Дегенмен енді түсінік жұмыстары осындай мүмкіндіктерді қалайда болғанда да пайдалану мәселелері сөз болады, айтылады. Мысалы жастар, менің мысалы қиналатын бір нәрсем бұл мына жоғары оқу орнын бітіріп келген жастарды қинайды. Сол осы әңгімеңізді өткен жылғы осы студияға келген сапарыңызда да айтқан болатынсыз. Қандай мәселе, қандай деңгейде қозғалды екен, тыңдап алалық.
жалпы көпшілік тұрғындар осы мұнай салаларында жасайды. Енді қазіргі бір қиналатын мәселе бұл жаңадан оқу бітіріп келіп отырған жастар бойынша, мысалы, қиналып қаламыз осыған жұмыс таба алмай кейде. Сол мәселе бізді қатты қынжылтады. Былтырғы осындай мәселеден биыл қаншалықты өзгеріс бар? Бұл енді көбіне осы жұмыспен қамтумен ауданда айналысады, орталық, со аудандағы орталығымызда айналысады. Біз шамамыз келгенше енді мына жоғары оқу орнын бітіргендерге жұмыс тауып беру, мына әлеуметтік мекемелерге, мысалы, жаңағы мемлекеттік мекемелерге соған жұмыс тауып жатқандары бар. Ол күн тәртібіндегі мәселе, ол түспейді әзір. Себебі енді оның бәріне мұнайдан, мұнай саласынан жұмыс тауып беру, ол өте кішкене қиындау, бірақ барлық уақытта түсінік жұмыстарын жүргіземіз. Себебі менің өзімде инженер болып, инженер-механик мамандығын бітіргенмін, соны жастарға түсіндіремін. Бір зауытта, мысалы, слесар болып жасадық, наладчик болып жасадық, сосын бірте-бірте сол тәжірибе жинап көтерілдік, сол механиктік дәрежеге дейін. Ал бірден әрине, мысалы, енді сол бітіріп келіп жатқан жастардың ішінде шетел тілін үйреніп толық меңгергендері, олар өз жұмысын тауып кетіп жатыр, мысалы, әртүрлі компанияға. Оған біздің құлағып бәріміз, ондай біздің көмегіміз де қажет емес. Мысалы, жақсы-жақсы мамандықтарға сол мекемелердің қоятын талаптары, мысалы, шет тілін білу, сосын енді көбіне тәжірибесін, енді көбіне тәжірибені оның бәлендей соған көңіл аударады деп айта алмаймын, бірақ сол адамды, сол мамандар менен соның ішіндегі мамандар жүргізеді. Негізгі себеп сұраныстың аздығы. Солай айта аласыз ба? Сұраныс аз. Ал мен айтар едім, кезінде сүйірдегі мына офшорда жұмыс болған кезде, мысалы, Энка дейтін компанияныңға біз бір күнде 78-80 адам жұмысқа кіргізген уақыттарымыз болды. Енді сол жаңағы екінші кезеңі басталса, мен ойлаймын, бұл жұмыссыздық мәселесі бізде шешіледі. Түсінікті. Өткен жылғы эфирде қозғалған тағы бір мәселе бар, мына ауылдың атауына байланысты тұрғындардың. Бұл енді ауылдың атауына байланысты. Қандай әңгіме қозғалды? Алдымен өткен жылғы эфирден кішкене бейне үзік тыңдап алайық. Енді нақты ауылдың атауы қашан өзгертіледі? Жалау Мыңбаев атына. Оны енді осы тап бүгін, я болмаса осы жарты жылдықта деп мен айта алмаймын, бірақ енді біз соған барлық сол құжаттардың дұрыс болуын қадағалап, соны үйлестіріп жатырмыз қазіргі таңда. Яғни әлі нақты қашан өзгертілетін туралы ақпарат жоқ, иә? Ақпарат жоқ ондай. Биыл қаншалықты өзгеріс бар? Себебі мемлекет тарапынан, мысалы, заң жүзінде ауылдарға, елді мекендерге кісі атауын беруді шектеді. Сондықтан біз сол заңға сәйкес кідіріп тұрмыз. Енді ол барлық уақытта қашан, қалай болатыны белгісіз. Қалай болатыны ол белгісіз, бірақ біз мына қоғамдастық жиналысынан сол мәселені көтеріп, барлығы сол қолдады, дегенмен біз барлық уақытта заңға сәйкес жұмыс жасаймыз ғой. Әрине. Сондықтан біз оған заңға қарсы уәж айтуға тиістемессіз. Әрине. Өзіңіз айтып өттіңіз, ауыл ішілік мынау газ құбырлары толықтай тартылған, жалпы инфрақұрылымда көптеген жұмыстар жасалған, жолға қойылған, дегенмен мына ауыл ішілік ауыз судың құбыры тартылып жатыр еді, толықтай аяқталды ма? Мынау Аташ елді мекеніне қашан қосылады деген сауал. Бұл Баутин ауылын суландырған кезде Аташ елді мекені жобада болған жоқ. Сосын енді жоба жасақталып, осы сараптамадан өткен болу керек те, бірақ
Оған енді қаншалықты, қай уақытта қаражат бөлінетіні белгісіз. Аташтың да бір көшесінде ең үлкен көше Әлби Жангелдин атындағы көшесіне су тартылды. Сол көшенің өзінде 100 үйде бар. Енді әркім ол жерге барып тұр, бірақ арғарата соны жазатуымыз алдағы жоспарда бар. Келер жылға жоспарға іліге ме? Енді оны мен қазір нақты айта алмаймын. Бірақ енді сол мәселе болғаннан кейін енді елге керек нәрсе ол. Отын мен су дейтін тіршілік. Сондықтан мен ойлаймын, алда ол іске асу керек. Баутиндегі ауыз су құбыры толықтай аяқталды. Түсінікті. Енді ауыл ішілік жолдардың жайына келелік. Және осы жарықтандыру мәселесі бір, қай ауылда болсын тұрғындардың бірінші кезекте қойылатын сауалы осы ауыл ішілік жолдардың жайымен жарықтандыру мәселесі. Сіздерде қалай? Ауыл ішілік жол бізде сын көтермейді. Оны мен мойындайым. Бірақ енді бір тегістегіміз келеді, әртүрлі техника пайдаланып. Ал енді жарықтандыру бір екі көшеміз бар, сол мәселені болашақта шешіледі деп ойлаймын енді. Ал ауыл ішілік жол ол айтарлықтай емес енді. Бірақ орталық күре жолдың барлығы асфальтталған. Ал орталық көшелер енді ауылдың ішіндегі жолдарды жасатуымыз керек. Жарық мәселесі неліктен толықтай жасалмай тұр? Әлде қаражат тапшы ма? Биылғы жылы қаражат бөлінген. Жоқ, мына бөлінген қаражат бұл көше жарығына төленетін ақша және соны күтіп ұстауға арналған ақша. Мысалы бізде 19 көше бар, 13 көше Баутин ауылында, 6 көше Аташ елді мекенінде. Енді соның бір екі көшенің жарығы реттесек, а мына бөлінген қаражат бұл сол көше жарығын күтіп ұстауға, сосын көше жарығына пайдаланған үшін төлеуге төлемдер үшін бөлінген қаражат. Ал негізі жарықтандыру мәселесі қаражат? Жарықтандыру мәселесіне бұл енді бір қиналып тұрған мәселе, бірақ ол да келісім жүргізіп жатырмын. Мынандай мәселе. Көшеде бағаналар қойылған. Енді оған әкеліп біз жарықтың бағанасын қойсақ, ол көшенің өзі ондай кең көше емес. Ол мысалы жаңағы өндіріс аймағы сияқты болып кетуі мүмкін де. Сондықтан біз мрекпен келісіп жатырмыз. Осы мына Маңғыстау энергия компаниясының бағаналарына көше шамдарын орнатуға. Оның да енді ар жағында талаптары бар. Бұл арадағы мәселе осы соған қаттар жазылды. Бірақ енді қазір біз ауызша сонымен өзім сөйлестім. Келісім берсе, біз арғарата сонымен жұмыстанамыз. Бұл мәселе шешілсе, жарықтандыру мәселесі толықтай шешіледі. Жарықтандыру мәселесі толықтай бітеді. Соның ішінде мысалы екі көше бұл Матайып көшесі, Берішбайып көшесі дейтін бір кішкентай екі көше бар. Енді осы мәселелер жоспарымызда бар жалпы. Түсінікті. Енді халықтың өсімі жақсы екен, жалпы күні бүгінгіден 100-дің үстінде сәби дүниеге келіпті. Балабақшамен қамтылуы толықтай жолға қойылған ғой. Жалпы білім саласында қандай мәселе бар деп айтар едіңіз? Толықтай жолға қойылған. Біздің Аташ елді мекеніндегі 140 орындық балабақшада қазір 118 бала тәрбиеленіп отыр. Мысалы жаңағыда айтқан балабақшаны да ондай жаңағыда үлкен мәселе жоқ. Біздің неміз сол балабақшаларға тұрғындардың балдарының уақытылы баруын және балабақшаның сол ғимаратының және ішіндегі жылу жүйесінің дұрыс болуын енді қадағалап, балабақшаны жалпы әлеуметтік нысанның жұмыс жасауына көп көңіл бөлеміз. Білім саласында ешқандай мәселе жоқ?
Енді білім саласының мәселесі біздің мына ауыл әкімінің өзінің құзырындағы, оның ішінде мысалы кейбір жетпейтін мұғалімдер бар, бірақ мамандар тапшылығы бар, бірақ онымен осы аудандық білім саласы соны толықтай айналысып жатыр. Енді көбіне енді мысалы мұғалім келгенде соған тұрғын үй мәселесі мәселе болуы мүмкін, сондай-сондай мәселелер жоқ емес, бар. Келем деген жағдайда да әлеуметтік мәселелердің барлығын шешу күн тәртібінде тұрады. Енді ол күн тәртібінде ауылдың әкімінің кішкене несі оған құзыры енді жетіңкіремейді. Түсінікті. Сәлеметсіз бе, менің сұрағым Баутин мен Аташқа спорт зал салына ма дейді. Енді спорт залға жері берілді. Осыны бір үлкен мәселе қылып, осыған жобалық сметалық құжат жасақталуда жалпы. Енді ол салыну керек, салдырамыз. Енді олары да мәселе қазір бюджет тапшылығы да байқалады. Сондықтан осы кәсіпкерлерді соған тартып жатырмыз. Дәл қазір құжаттары дайындалып жатыр. Болмаса келер жыл қолға аламыз деген бар. Нақты. Ондай жоспар бар. Жоспар бар. Бұл мысалы жаңа мәдениет үйде жоқ бізде. Иә. Мына спорт кешенінде жоқ. Кітапханаңыз бар. Кітапхана, екі кітапхана бар. Баутинде бар, Аташта бар, Аташ елді мекенінде бар. Сондықтан бұл мәселе күн тәртібінде тұрған, бірақ бұның мысалы көрермендерден мынандай сұрақ туытуы мүмкін, неге осы уақытқа дейін мысалы сол Баутинде 4000-нің үстінде тұрғыны бар. Бұл кезінде сол жоспарланған осы өндірістік аймақ болады. Осы ауылдар көшіріледі деген бір әңгіме болған. Бірақ сол кезде сол жаңағы нелер мәдениет үйі, спорт кешені дейтіндер тоқтап қалған. Енді оның ары қарата оның жаңағы енді қазір бірнеше жыл өтті, ондай көшірілетін мәселе ешқандай көтерілген жоқ. Енді ол салуға тура келді қазір, салдыруға. Білім саласында маман жетіспеушілігі бар дедіңіз. Денсаулық саласында қаншалықты? Денсаулық саласында ондай мен маман жетіспейді деп айта алмаймын, себебі дәрігерлік амбулаторияңыз бар және Аташта медпунктіңіз бар. Оның дәрігерлік толықтай дәрігерлермен қамтылған. Мысалы өзінің белгіленген бәрін уақытында алып отыр. Ондай тапшырық. Тұрғындардан өзіңізге келіп түскен ешқандай өтініш, шағым, арыз? Жоқ, ондай денсаулық саласында жоқ. Жедел жәрдеміңіздің жайы қалай? Енді жедел жәрдем бұл қазір денсаулық саласынан аудандық неден бөлінді ғой қазір. Бұның бір енді несі, ол да уақытында келеді. Өзімізде сол нені пайдаланамыз, себебі біз жедел жәрдемге звондағанда осы Ақтау қаласы арқылы шешіледі. Ал оның енді өздерінің мына денсаулық саласындағы өздерінің бір структуралары келісімі бойынша болуы керек. Қаншалықты уақытты қажет етеді? Енді осы облыстан шыққан көліктің жоқ, облыстан шықпайды. Аудандағы жедел жәрдем көліктері бар, жедел жәрдем пункті бар, бірақ мына түскен сұраныс сол орталық арқылы қабылданады. Түсінікті. Енді кәсіпкерліктің қарқынына көшелік. Енді жалпы ауыл бойынша 50-дің үстінде кәсіпкерлік субъектілер бар екен. Кәсіпкерлік субъектілердің көбіне дүкенді құрайды екен. Сосын енді мына кәсіпкер болғанда бұның енді өнім өндіріп ондай бір не шығарып отырған кәсіпкер жоқ. Көбіне осы мына қызмет көрсету, мысалы ресторандар, кафелер, сосын мына
машина менен автокөлүктүн кызмет көрсөтүү сөз сыякты нелер бар. Баутин элди мекениндеги Кошакбаев көшөсүндөгү балдар оюн алаңы бүтпөй турганына көп болду, кашан бүтөт экен дейт. Бул жалпы канча оюн алаңы бар балдардын? Биздин Баутинде оюн бул оюн алаңы эмес, бул шагын спорт алаңы. Бул спорт алаңын кезинде бир компаниялар жасау керек эди, ал бир мүмкүнчүлүктөрү болмой. Азыр муну биз теңиз Chevrolet аркылуу өткүзүп, ошо Францияда азыр Семарка компаниясы тендер жарыялап, тендерден жеңимпаз аныкталып, азыр ул адамдар менен жолугуп отуруп, проектисин жобалап калды. Энди мунун ичинде жанагы әді бәлендей бетондық жұмыстар жоқты, бүкіл барлығы да жаңағы металл конструкциясы. Бақылауда өзіңіз нақты білесіз. Нақты білем, ол адамдар жүзеге асады, иә. Келер жылы? Жоқ, келер жылы емес, осы жылы асады. Жылдың соңына дейін. Жылдың соңына дейін. Аташтағы жағалау қашан жасалады екен дейді, және Аташқа су қашан тартылады екен дейді. Енді жағалаудың мәселесі. Аташқа су мәселесін жаңа айтып кеттік қой, енді жағалау мәселесі. Бұның да енді жерлері нақтылып анықталып жатыр қазір. Себебі кезінде бір Маңғыстау Маңғышлақ рыбкөлт плот дейтін үлкен балықшы мекеме болды. Соның жері кезінде жеке кәсіпкерлер алған. Бірақ енді ол игерілмеген, бірақ сол жерін біз соны неге мемлекетке алуға жұмыстанып жатырмыз қазір. Аташтағы пошта бөлімшесі. Аташтағы пошта бөлімшесін күрделі жөндеуден өтті ме толық? Демеушілік көмек арқылы тікелей мен басшылық етіп соны жөндеттірдім, бірақ қазіргі таңда енді пошта бөлімшесінің өздері мына электр жүйесі мен газына қарап. Ал қалған ішіндегі жөндеу жұмысын толық бітірдік. Оның да тұрғанына да көп болды. Ал бұны енді бірде саттыққа шығарамыз деді, бірде әртүрлі уәждер айтты ол пошта бөлімшесі бізге. Жағажайда тағы бір сауал, жаңағы сауалға қосымша пляж салына ма дейді Аташ елді мекеніне? Оған пляж салынады. Жағажайда демалуға? Демалуға салынады. Енді қазір Баутин ауылындағы пляжды, Аташ ауылындағы пляжды біз келісіп жүргізіп жатырмыз. Енді оны жаңағы қалай болса солай салуға кішкене көпшілік баратын. Нақты жоспар керек. Нақты жұмыстар жүру керек. Екі мекемемен келісім бар. Енді сол мекемелердің басын біріктіріп, сол меморандумға отыруға жұмыстанып жатырмын. Бірақ ол мекеменің екеуі де, біреуі Каспиан Энерджи Груп дейтін мекеме, екіншісі Каспиан Офшор Констракшн. Екеуінің де басшысы мен тікелей жолықтым. Олар енді бір-біріне кездестіріп, кім қаншалықты қаражат бөледі. Себебі оның алдында біз эскиздік проект жасаттық, смет жасаттық. Онымыз өте қымбат болып кетті. Сосын бұл кісілер өздері соны қайтадан сметисін қарап, соны эскиздік жоба бойынша жасауға келісім берді. Түсінікті. Біздің хабарымызда шыныңызды айтыңыз деген айдарымыз бар. Бұл орайда сіз 10 сұраққа иә немесе жоқ деп жауап беруге тиіссіз. Кезек берейік. Дайынсыз ба? Дайынмын. Тұрғындар қабылдауыңызға еркін кіре ала ма? Мен есігім әр уақытта шық. Иә немесе жоқ? Иә. Менмендік қасиетіңіз бар ма? Жоқ, ондай. Қайырымдылықпен айналысасыз ба? Айналысам. Иә. Иә. Қызметіңізде ұзақ отырам деп ойлайсыз ба? Жоқ. Өзге әкімдерден ерекше болғыңыз келе ме? Жоқ. Өзіңіз тәрбиелеген мемлекеттік қызметте жүрген шәкіртіңіз бар ма? Іштегі бар. Досыңыз көп пе? Қазір бәрі дос маған. Иә.
Көпшілсіз бе? Көпшілмін. Өтірік айтатын кезіңіз бола ма? Жоқ. Бүгінгі сауалдарға шынайы жауап бердіңіз бе? Шынайы жауап бердім. Рахмет, Дәулеткерей Оразалы. Студиямызға келіп, көптеген мәселені, алдағы жоспарларыңыз, қандай мәселелердің шешілу керектігін, жасалу қажеттігін айтып өттіңіз. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет сізге. Сіздерге де рахмет. Қымбатты телекөрермен, осымен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Дүйсенбінің кешінде кездескенше аман болыңыздар.